Assalamu alaikum, Alaş Jurdu, armısızdar, ardakta ağayın, hayırlı keş, Semey telearnasının süyükті көрермендері. Өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Ендеше Сенбі лайк бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Я хайырлы кеш, қымбат көрермен, әдеттегідей Сенбінің кешінде Сенбі лайк бағдарламасы өздеріңізге ұсынылады. Студияда әріптесім Азамат Калимбеков және мен Ерасыл Кенжебек. Я қымбат көрермен, керемет көңіл күйде біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Сенде бүгін Сенбі, ертеңгі демалыстарыңызға да сәттілік тілейміз қымбатты көрермен. Міне, осы аптада өзінің қызығымен, қызыққа толы жағымды жаңалықтармен келесі аптаға, аптаның басы сәттілікке, ортасы табысқа, аптаның соңы жеңіспен аяқталсын деген өзіміздің жылы лебізімен бастағанды жөн көріп отырмыз. Енді Сенбі лайк бағдарламасы өзіміздің сүйікті көрермендеріміз бар. Басты бағдарламаның мақсатын білесіздер, қымбатты көрермен, біздің облысымыздағы, біздің өңіріміздегі, біздің шаһарымыздағы, біздің аудандарымыздағы өнер жастарымен сұхбат жүргізіп және сол жандардың өнерін, сол жандардың талантын теледидар арқылы өздеріңізге паш ету. Я, қадірлі көрермен, бүгінде тақырыбымыз ерекше, ауқымды десек те болады. Ақындық өнер жайлы студиямызға жайғасқан меймандарымызбен ой өрбітетін боламыз. Шынымен де ұлттық өнеріміз туралы сұхбат жүргізетін боламыз, қымбатты көрермен. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген тәмсілді ел ішінде көп естіп жатамыз. Бірақ осы домбыраның тарихына үңілер болсақ, жалпы ақындық өнердің, айтыс өнердің тарихына үңілер болсақ, тарих тұңғиығынан шығарымыз әбден анық, қымбатты көрермен. Ендеше бүгін осы домбыра жайлы сөз қозғайтын боламыз, жалпы айтыс өнері туралы сөз қозғайтын боламыз. Айтыскер болу үшін адамның бойында қандай қасиет болу керек, және де айтыста өзіңді қалай ұстауың керек, қалай суырып салуың керек, осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз, қымбатты көрермен. Бүгінгі Сенбі лайк алаңында керемет қонағымыз келіп жайғасқалы отыр. Қымбатты көрермен, таныс болыңыздар, айтыскер ақын шақырайық. Ақындық өнер ұлттық қазына тақырыбында әңгіме өрбітетін Ерасыл Сәрсенбаев ортамызда. Ассалаумағалейкум, алейкум, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Ерасыл мырза, өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді айтыскер ақын деп шақырғаннан кейін негізі домбырамен күткен болатынбыз, иә. Не себепті? Енді қазақтың домбырасы енді көрінсе де көрінбесе де киелі ғой. Әрине. Сондықтан енді қазақтың жігіттері де домбыра сияқты киелі, сондықтан өзім келіп тұр мен. Тамаша, қандай керемет. Көңіл күй қалай? Көңіл күйім өте жақсы. Дегенде Сенбі лайық, Сенбі лайық. Домбырасыз демеңдер келді айып. Ең бастысы Семейдің әрбір жерін айналайын ағайын төр қылайық. Тамаша, қандай керемет. Бірден міне Ерасылдың ақындық өнері бірден байқалып жатыр. Ендеше Ерасыл мырза, керемет көңіл күйде біз бағдарламамызды бастаймыз. Я, құрметті көрермен, біз бағдарламамызда керемет көңіл күйде әрі қарай жалғастырамыз. Тағы бір мәрте тақырыппен түсіндіріп өтейін. Ақындық өнер ұлттық қазына, осы тақырып төңірегінде бүгін әңгіме өрбітетін боламыз. Тағы бір мәрте таныстыра кетейін. Студиямыздың қадірлі қонағы Ерасыл Сәрсенбаев, айтыскер, ақын. Ерасыл мырза, өзіңізді көргенімізге тағы бір мәрте қуаныштымыз. Енді алғашқы сауалымызды қойып өтейік. Рұқсат болса, ақындық деп таныстырып жатырмыз. Бұл өнерді қанша жасыңыздан бойыңызға серік еттіңіз, жаныңызға осы туралы әңгіме өрбітсек. Негізінде әрбір адамның енді өзінің бір қабілеті болады ғой өмірге келген кезде. Мысалы Стив Джобсты қарасақ, ол енді айфон шығарды. Мысалы Марк Цукерберг, ол Фейсбуктың негізін қалады. Мысалы Нұрсұлтан Назарбаев елбасы болды. Мысалы сіздер журналист болып отырсыздар деген сияқты. Сол сияқты Құдай тағала әркімге бір қасиет береді. Мысалы Димаш әнмен жарбатса, Геннадий әнші болмаса да боксмен жарбатыр деген сияқты. Сол енді негізі туғаннан берілген қабілет болу керек. Енді өмірде ең басты нәрсе өзіңді табу ғой. Мысалы ойлап қарасақ, өміріміздің бір 70% жұмыспен өтеді де, 70% өзіңнің сүйікті адамыңмен өтеді. Мысалы асыл жарыңмен бірге тұрасың, бірге и жұмыста да көп уақыт өтеді. Сондықтан адам өмірде өзінің сүйікті ісімен айналысу керек. Мына Стив Джобс айтады, егер сен өзіңнің сүйікті ісімен айналыссаң, онда сен жұмыс істемегенмен тенсің дейді де. Вот ал енді қазіргі таңда көптеген адамдар сүйікті емес жұмысымен айналысады. Ал енді айтыс өнері, жалпы осы ақындық өнері, поэзия өнері енді бала кезден өзіме ұнады өте қатты. Енді сол кішкентай кезден басталды. Енді армандады, арман болды, кәдімгі осы Ринат Сайтов, Жандар Бұлғақовтар сияқты сахнада жүрсем, олай жаңағы Қылышбек ағаларымыз сияқты актер болсам, бір 5-6 кітаптар шығарып, күнде сұхбаттарда жүріп, жаңағы журналдар шығарып, сондай бір танымал болсам деген сияқты ой болды. Сосын сол арман болды, арманға әрекет болды, соның арқасында ақындап. Сол бір 5-6 жасымда, енді алғашқы өлеңім былай болған, енді ақынмын, өлең шығарамын деген сияқты айтып жүрмін ғой. Енді сөйтіп енді бөлтірік шешеннің басында кітабын оқып, мен мамам мұғалім болғандықтан, енді ана тілден қатты дайындады.
Her üyünün ülkeni buldum. Yani ağulda siyet ustamaydı. Yani kitabı okudan başka ulaşıtkan da kattır yermekte olmadı. Yani o da dürüst buldum. Yani kazırındayı TikTok'un da yok. Sütüp sonday oldu da sosun Böltürk Şeşen'nin ölenlerin jatta jöttün. Ey Böltürk, Böltürk, ölende aytam Böltürk degen siyahtı. Eşe üydegilerin bəri aytıs körüydü. Көргөз койду. Басында мен унаттым. Мен кандай өнөр түсүн мен сын басында көргөн кезде сол алгач кайнаралы көзүмдүн айтысын көрдүм. Сол жаңагы өскөмөндө айтысы болотту. Шыгыстанда экен кой күн чыгады, тек гана батады деп ойлоп жүрсөм дейт. Ана сөз кайымды ойымдан кетпей калды. Макамы бары. Сосын жаңа карсылас болгон темирсин деп кесет. Сосын темирди тартып жүрөтүн металга аманбысын дейди го. Ана сөздөрүн бәрі кадимди ойыма түспей койду. Одан кийин сол акынмын деп жана тустардын арасында айтып отурам. Сосын акын болсун сыра чыгарчы дейт бир Мейрамбек деген агамыз болгон, энди кайтыш болуп кетти. Сосын энди айтам го энди. Мамам менің әдемі, бәшчектей жайнаған, дәмді оның тамағы 5 минутта қайнаған деген сай мамам тамағы сыра дайындап, е ауылда жана нава мен, нава енді қазір жастар білмейді шығар енді ханатан көрген жастар ғой, нава мен бит су басып көріп отырасың да. Сол енді күткен кезде су басқанда да енді уақыт өтпейді, сиыр іздейсің уақыт өтпейді тұр. Енді Ерасыл менің есімім, Қызыл Жұлдыз ауылым, ауылым алтын бесігім деген сияқты. Сонда еще ол кезде Жайдарманның хит кезі, айтыстың хит кезі. Қаттан да Instagram жоқ мысалы. ВК енді шығып отыр ол кезде. Иә, ВК енді шығып отыр мысалы. Сол кезде келінді көреміз мысалы бәріміз. Теледидар көреміз. Теледидарда бәрі қазақи контент, қазақша өсесін. Сосын соның барлығынан етіп, енді өзім үйдегілер де мен қатты қара жұмысқа самат. Өзімде де қатты желание болған жоқ ондай. Иә, көбіне сол теледидар қарап, сондай болғаннан кейін сондай бір ақындыққа бір қызығушылық болды жалпы. Қандай тамаша. Енді мен ағынды деп жатырмыз. Ең алғашқы өлеңдер осы қысқа өлеңдерден басталды. Жаңағы әзіл өлеңдер де болуы мүмкін бұның ішінде. Енді жаңа Жайдарман деп жатырсыз. Бұдан бөлек қандай немен айналыстыңыз? Хоббиіңіз болды ма? Хоббиім сол өлең жазу болды. Одан кейін сол айтыскер ақын болсам күні түн армандай беретінмін ғой, қиялдап. Және иә, сыныптастарым, ауылдастарым айтса, ой шашса деген сияқты, мә көтеріліп кетті отау болды ғой деген сияқты, көріп баластар шашса деген сияқты ой болды. Енді хобби сол енді өлең шығару болды, кітап оқу болды. Одан кейін Жайдарман ойындарынан да қатты қызықтым. Жалпы сахна ғой негізі, сөйлеп внимание бүйтіп кеп қалса деген ой ғой жаңағы. Бір екі адам патшасы етеді. Осы армандарыңыз орындалды ма өзіңізде? Е бір 15-20% енді өмір ғой. 15-20% орындалды. Енді 25-ке де әлі толған жоқсыз. Сондықтан мен ойлаймын алдағы өміріңізде осы өзіңіз ойлаған армандарыңыз, өзіңіз алдыға қойған мақсаттарыңыз орындалсын деген ниеттеміз. Жақсы мотивация береді екенсіз. Жалпы енді қандай тақырыпта қалам тербегенін айтасыз, қай жанр жүрегіңізге? Енді жанр енді мен өзім мен 9-ға дейін сол 4-ке дейін Қызыл Жұлдыз ауылында болдым, ары қарай 5-тен 9-ға дейін Ақсуат ауылында болдым, ары қарай педагогикалық колледжге келдік, ары қарай енді Әлихан Бөкейханов атындағы қазақ жаңағы инновациялық университетін оқыдық, филология тақырыбында факультетінде. Содан кейін енді ары қарай Алматыда жүрдім 3-4 жыл. Енді негізі өзіме ұнайтын тақырып, мен андай көп бизнес тренерлерді қарап кішкене кәсіппен айналысып көргенім бар енді. Сөйтіп жаңағы мотивациялық өлеңдер негізі енді андай бір арманым бар. Алла қаласа Астанаға шабытқа түсіп айтыскер ақындықты оқып алып, сосын ары қарай Алматыға барып жүргендіктен тоже айтыскер ақындықты оқып алып, ары қарай жүргендікке барып актерскийді оқып алып, ары қарай армияға бір бар кеп, сосын жаңағы шабыттан деген кітап шығарсам ба деп. Ішінде 100 өлең таза рух беретін өлең болады ғой. Қазір мысалы бизнесмендер көп адам қазір кредитте жүр, қазақта жүр, сол бір қазағым оқып бір кредитін жауап, бір бақытты өмірге бір қадам басса. Негізі основной тақырып сол жаңағы махаббат туралы, одан кейін жаңағы мотивациялық тақырыптар, и одан кейін маған мысалға құр сүйемін күйемін емес негізі өлең философиясы. Мысалғы ол жерде сен жастардың тілімен айтқанда құдырту керексің ғой. Мысалы азамат, қазақтың барлық жігіттері азамат қой деген сияқты ғой. Типа сен бір лайк, Инстаграмнан лайк басқанша сен бір лайкты көріңіздер деген сияқты түйін кету керек бұл жерде. Мысалы өлеңнің формуласы былай, ең басты идея болу керек. Мысалы Бағдаулет Арыстан, иә, идея, мысалы Бағдаулет Арыстан айтады ғой, есімнен сені шығарам деп, есім шығып кетті өзімде. Қандай әдемі күшті. Мысалға Талғат Мұқия айтады, сен бір керемет күшсің ғой, баурап алатын, алтын балықты емессің, аулап алатын, Шыңғысхан болып тумаппын, жарты әлем емес, жүрегіңнің жартысын жаулап алатын. Қандай әдемі мысалы. Мысалы Төреғали Төренің Беу-беу деген әні бар, Рамазан Амантай деген досым шығарған. Досым оны танымайды, негізі жалпы шығарған болса. Мысалы Беу-беу-беу дейді де, артық емес жұмақтан келгенде жарты өмірге жеткілікті қуаныш жарты сағат сеніменен серуенде дейді. Сонда ана сөздер негізі андай дейді, күшті де негізі сондай сөздер басты былай бүйтіп ойланып қаласың да. Сондай бір идея болу керек бірінші. Екіншісіне Абай атамыздың төрт ағауыз сөзін айтып кеткен ғой, өлең сөзінің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, жанға жылы жүрекке жылы тиіп теп тегіс жұмыр келсін айналасы дейді. Яғни ол жерде мысалы 11 буынмен бастадым, 11 буын кету керек. Мысалы жасымда ғылым бар деп ескермедім, таза 11 буын. Әсемпаз ол мәрінеге таза 8 буын. Арға ұйқас болу керек, ұйқасты қалай табу керек? Енді ол кезде ауылда Сері Жұматов деген ағамыз болған, сол 5-10 минутта үйретіп берген. Например, азамат болса,
Basında bir artı koyu veresin, taza mat degen siyaqtı, taza lap degen siyaqtı. Tip artıları dağıstıra veresin, sonra buğun ündüstük zanımen gelse, arğaray buğundarı bir de gelse, sonra ideyanı jetkisen. Al yani aytısta kalay, aytısta bulay buğundar menin elim, menin jerim dep bulay, jenil yukaslar kete verse ot, aytısta en bası tüyün. Mesela karşılaşsağın tesis kaldı mesela, sen Aksuat'tan ekensin, oslaydı, oslaydı dedi. Mesela, men esim Erasıl mesela, Kavanbay dep tesis kalı mümkün. Sen oğan, sen meni Kavanbay dep aittin ba? Деп сен маған көп айттың ба деп бассаң, жанан түйіні жоқ та, өз арғай сен ойын шашайды. Бірінші түйінді қойып аласың. Түйінді қалай мысалға, соғыстың да Қабанбай болған, айтыстың Қабанбай мен боламын деп, типа идея түйін тауып аласың. Арғай мен боламға, мен баламын, ер баламын, кен даламын, жанданамын, арланамын деп түйін тауып аласың. Арғай түрлеріме отыра бересің ғой дейді. Қарсыласым айтқанда жанданамын, мен несіне сөзіне арланамын. Ақсуаттың мен деген түлегенім ер асылдай бауырым, ер боламын. Қабанбайдай есіме тисіп отсын, сазайын беру керек сен баланың. Соғыстың Қабанбайы болса, айтыстың Қабанбай мен боламын дегенсің. Мен философиясы осылай негізі. Арғай енді тағы актерский немен қосу керек. Қандай керемет, міне суырып салмалық. Қалай ойлайсыз, бұл туа біткен талант ба, жоқ әлде жүре еңбектенуге де болады ма? Негізі туа біткен қабілет болу керек. Туа бітті қабілет негізі болу керек. Бәрі айтыста жүргеннің бәрі, Семейдің айтысында болсын, Қазақстан айтысында болсын, бәрі андай туа бітті айтыскер ақындар. Мысалы айтпесе барлығымыз боксер болып кетпейміз ғой мысалы. Оған андай жүрек керек, рух керек қаншама адамның алдында. Ол кісілердің, ақындардың өздерінің ішінде желание бар. Сондай негізі айтыс деген не? Айтыс деген ол да бір шоу элемент, бір мысалы театр сияқты, жайдарман сияқты, яғни мынау кредитте жүрген болмаса бір қазір енді мысалы өнер не үшін керек? Мысалы философиясы өмірде. Мысалы өмірдің мәні неде деген сияқты философиялар болады ғой мысалы. Енді өнер не үшін керек? Мысалы сіз жұмысқа барасыз, жұмыстан келесіз, әйеліңізбен ұрысқаныңыз мүмкін, ақша табасыз. И егер адам сондай болса, адам робот болып қалады. Адамгершілік құндылықтар қалмайды. Ал өнер келсе, ол адам күледі. Өмірге басқаша қалады. Мысалы, поэзия оқитын қыздар басқандай болады мысалы. Поэзия оқитын жігіттер басқандай болады. Мысалы, ішінде бір көбелектер ойнап, бір өмірге басқаша қарайсың да, өмірге бір краска береді мысалы. Театрға барып көрсеңіз, бір рухтан энергия алып қаласыз. Е, айтыстың философиясы сол халыққа бір энергия беру. Е, ақындар не үшін керек? Олар сол халыққа бір актерлар секілді бір өнер жеткізу, көрерменнің несін ояту. Ал енді бұл енді ұлттық өнеріміздің, тіліміздің мәдениетінің дамуына үлес қосады. Сондықтан енді айтыс өнеріне жақсы қолдау керек. Ал енді бұған шығу үшін енді оны емес қаншама халық қарап отырады, қарсыластың сөзі бар, сен домбыра үйренуің керек. Ол кәдімгі былайша айтқанда жұмыс қой. Күніне сен 2-3 сағат кітап оқып, кәдімгі домбыра біліп отпасаң, өзің андай ауыр ойын кетіп қалады да, сонан өзің шыққың келмей қалады. Оған шығу да оны емес. Мысалы республикалық қана жүрсін ағалардың айтысына қатысу деген оны емес. Семейден біздің жақсы жүрген Айбек қана шығар енді. Қалғанымыз енді семейдегі бір 3-4 қана айтысқа қатысуымыз ғой, шыны керек. Облыстық. Е, облыстықтар бар енді. Енді ортаға да байланысты. Енді оған негізі барлығы суырып салма ақын, бірақ ары қарай сен вокалға міндетті түрде баруың керексің, күйге баруың керексің, актерлыққа баруың керексің, идея жеткізе алуың керексің, и өз стиліңді табуың керексің. Мысалы мен өз стилім, менікі Қайнар Алагөзовтікіне келеді, Жандарбек Бұлғақовтікіне келеді, Шорабек Айдаров, менікі әзілмен, әзілмен и жаңағы түйінге мен мән беремін. Түйінді сөздерге, мысалы жаңағы қазіргі сәт қайталанбас ол сенің қайталанбас екеніңді білдіреді деген сияқты. Тип андай. Айтыста өзі айтыскерлер үш типке бөлінеді ғой. Бірінші тип бар ол жыраулар типі. Ол Аспанбек, Болатбек ағаларымыз бар. Ал екінші тип бар ол шындық айтады. Мысалы Ринат ағаларымыз, Айбек Қалиев. Үшінші тип бар ол дауыспен алады. Мақсат Аханов мысалы түрімен, Аманжол Алтайып. Бұл сөздер енді контенттері де жақсы, бірақ основной фишкасы сол. Төртінші тип бар ол контентпен алады. Қайнар Алагөзов сондай. Ана текстін оқысаң Ершат Қайболдин и Талғат Мықи, Шорабек Айдаров әзілмен алады. Осы Балғынбек ағалар. Сол бесінші тип бар ол әнмен алады. Әркім өзі бар. Менің сол әзіл стиліне келеді негізі. Тамаша. Енді айтысқа дайындық міндетті түрде қажет шығар. Қажет. Ақпаратты біліп, қарсыласыңыз туралы ақпараттарды біліп шығу міндетті шығар. Айтысқа енді өз басым былай дайындаламын. Мысалы Семейде айтыс болады десе, Google-дан полный Семей туралы көріп шығам. YouTube-тан қарап шығам, TikTok-тан қарап шығам. ВК-дан да қараймын, қандай не бар бәрінен қараймын. Ақпарат іздеймін біріншіден. Екіншіден орта дос балалармен жолығамын, жаңағы кітапханада істейтін болмаса өздеріңіз бар, болмаса тағы да идеялар сұраймын, халықтан сұраймын. Әкеммен жақсы идея береді негізі. Әкемнен сұраймын, шешемнен сұраймын. Ең жақсы берген идеясы қандай болды? Идеясы мысалы біздің ауылда енді көлік жүргізуші ағамыз бар болатын, Серік деген. Осы Серік ағам бір тойы, баласының тойы, ерсін деген баласы. Соның тойы болды, сол кезде айтты, бұл кісі көлік жүргізуші, жаңағы су сүт алып келеді. Сен былай айт деді, бұл кісіні әкім деген сияқты.
Мен де баласы міне отау құрып мына тұрды. Көріп тұрсыңдар, мен де бір ақынды, одан да осы көлік сумен онымен қамтамасыз етіп жүрген қарсалындар серік дейтін бір әкімді деген сияқты айтып едім. Халық бір 15 минут 20 минут шар енді сізге өтірік маған шын енді қол соғып тұрды. Ал енді қарсыласқа қайындалам, қарсыласын Инстаграмын қарап шығам, ТикТогын қарап шығам, бүкіл айтысын қарап шығам, историясын қарап шығам, кім лайк басты, кімге подписен, кім подписшігі, қайда оқыған, қай жыл дүниеге келген, руы қандай, полный оқып алам. Например, мысалы осы жылы қарсыласы қандай сөз айтты, иә? Иә, қандай сөз айтты, бүкіл айтысын көріп шығам. Мысалы қыз мен жігіт айтысында, мысалы күйеуі бар әйелге, мысалы қырындаған болса, сондай. Мысалы алдында негізі Айбек Жеңісқазин ағамызбен бір айтысу керек болып қалған болатын негізі. Сол кісіге мысалы мен тоже бүкілін қарап шықтым да, жаңа енді ол кісіні зерттеп, мысалға TikTok-тағы әзілдерді қаз мысалы Дархан Жолшыбеков болмаса бір мықты блогерлерді мысалы Қадырбаевты көрсе айтады ғой өмірім взломат етіп алған ба деп. Сол сияқты Айбек ағамызды асыл домбыра алған, жаңағы үш жерде жұмыс істейді енді әйеліне қызына сөз сап жатыр. Соны енді айтып келіп мысалы елдер болса бір ретін жаба алмай жүр. Бұл болса біраз жетістікке жетіп алған. Жетіп алған. Домбырасын асыл қылып көлікті де үйді де алып жеңіске өтіп алған. Ал енді сөйлеші Айбек ақын өмірім взломат етіп алған деген сияқты. Жаңа бәрін зерттейсің. Сондай сондай зерттейсін. Тамаша. Енді тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Осы айтыстардың ішіндегі өзіңізге ең қатты ұнаған және өзіңіздің бір ұтымды айтқан сәттеріңіз есіңізде ме? Енді өзімнің де жақсы шыққан айтыстарым болды. Енді жалпы енді осы соңғы айтыстардың ішінен енді басқа да кісілердің айта кетейін ағаларымыздың. Не Жандарбек ағамыз бен Аспанбек ағамыздың айтысы енді мықты шыққан. Енді Жандарбек ағамыз кәдімгідей Аспанбек ағамызға дым айтқызбай тастаған ғой. Одан кейін жаңағыдей мына кіммен Балғынбек Имашев пен Мұрадым Мирлановтың айтысында Мұрадым ағамыз өте басым түскен. Енді өзімнің айтыстарымнан ең сәтті шыққан айтыстарымның бірі бір баяғыда бір Бесқарағайда бір Әлшер ағамыз бен Әлшер Қыдырбеков ағамыз өмір айтысқан айтыс жақсы түсті. Айшолпан мен айтыстарым жақсы шыққан бір шәкәрімде бір 2019-да екеумізді арындап қоймаймыз жаңағыдей. Сол кезде жақсы шыққан. Сосын Манарбек ағамыз бен Серік Қуанға Семейдегі негізі ақындардың бәрі мықты ғой. Жақында 3 сәуір күні айтыс болды. Осы Наурыз нақыштары атты. Иә, Семей енді креативті қала ғой, сәуірде де Наурыз тойлай береміз деген сияқты. Сөйтіп енді қала әкімі қатысты, мәдениет тілдерді дамыту бөлімі отырды, қомақты қаржы бөлінді. Өте рахмет, Алла разы болсын. Осы ұлттық өнеріміз, төл өнеріміз дами берсін. Халық та лық толып отырды. Мен бірінші шықтым, Ұлан есімді студент досымызбен айтыстық. Одан ары қарай Қуандық Кенжебекұлы мен Қуаныш Еркінұлы, ары қарай Айбек Жеңісқазин, Жасұлан Мақаев, ары қарай жаңағы Фархат Маратұлы, Ердәулет Әлшер деген ағаларым шықты, өте жақсы болды. Енді бас жүлдесін Айбек ағамыз алды. Сондай бір айтыс болды. Сол айтысты енді бүйтіп бастаған бар еді жаңағы. Иә. Енді жаңағы Семейде көп батыр ақын, би тұлғалар. Семей десе жарқыраған кипімде бар. Бұл Семейді қой. Бұл дамымайды, тек қана кететін қала дейтіндер бар. Бұл жерде жоқ қобалжып құрсатындар, бұл жерде жоқ құрдан құрсатындар. Жаңағы Семей кететін қала деп жүргендер шамалы сабыр сақтап тыныш отырыңдар. Ал енді Семей жайлы мен айтайын, Қабанбайды көргенде дұрыс отырыңдар. Ойларыңа қандай нәрсе елестеді, айтқаным ақыл ма еді, кеңес пе еді? Астанада бір бәйтерек болса, Абай атам бір бәйтерек емес пе еді? Мен де бір баласы едім, күшті ортаның осы болар ағайын ұшқан шағым. Алматының таулары әдемі дейміз, ал сенің бар емес пе Мұхтар тауың? Дейміз ғой, Атыраудың балығы бар, Өскеменді Швейцария деп таныдыңдар, Шымкентті қонақжай деп айтамыз, Ақтауда дейсіңдер таулы бар. Ал енді ағайын, бұл Семейдің Шәкәрім секілді алыбы бар, Қайым секілді жарығы бар, Әміре секілді таулы бар. Бұндайда тектілік, ел аман ба тектілікті танып қойған, тура жолды бұрыннан салып қойған, ассалаумағалейкум Семей елі, ақындардың шығатын шабыт тойдан, Семей облыс болғаны 2 жыл болды дейтіндер бар, ал мен басқандай ойға қанық болғам, бұл Семей облыстан да зор атақты Алашорда кезінде алып қойған деп бір бастаған бар. Негізі айтыста былай ғой, формуласы амандасасың, тақырып айтасың, қарсыласқа тисесің, жауап айтасың, тақырып айтасың, қарсыласқа тисесің, жауап айтасың, тақырып айтасың и қоштасасың. И сен ұзаса бір 9 шумақ айтасың, енді финалға шықсаң 18 шумақ, супер финалға шықсаң 26 шумақ қой, сондай. Сол 9 шумағында сен жарып отыру керек қой амандасудың өзі. Мына кімде көкпектегі шыққан айтысты күшті амандасқаным бар. Айбек, Қуандық үшеуміз шықтық. Жаңағы атақта асыл алған Айбек те бар. Айбек те бар. Жаңағы алтын алып, асыл домбыра алып тұрақтады деген сияқты. Қуандықтай ағам менен келіп тұрмын ағайын, қуандық қалы.
Осылай енді екі ағам менен келіп тұрмын. Қос ағам бар кезде де кім келсе де дайымын құлатқалы, кім келсе де дайымын жылатқалы. Себебі балдар қатты төбелеседі. Егер де қарап тұрса браттары деп. Амандасудың өзі осындай болды. А мен кейбір ақындар түсінбеймін мысалы. Ассаламу алейкум, семейелі, сен дегенде көңілім кенет деп амандасып салады. Ол не ол? Туфта вада ғой былайша айтқанда. Көрген халық былай ләззат алу керек қой рухани. Сенде андай әр сөзінде бит тақ-тақ. Мысалы, әзіл әлемі, мысалы, шаншарда бит кірген кезде жарып отыру керек қой, мысалы, жайдарманда да. Сіздердің де мысалы, әр сұрақтардан бірінен бірі өтіп бит энергиямен бит сондай болу керек қой. Мұсылман мұсылман бір күнде ұқсамасын дейді. Сол сияқты мысалы, амандасуыңда тақырымда бәрі ерекше идеямен болу керек. Мен жыраулық басқа стильдегі ақындар түсінбеймін мен шын айтамын. Енді сіз жаңағы түрлі сөздерді қосып жатырсыз, жастардың сөзін және өзге тілдердің сөзін қосып жатырсыз. Көрерменнің пікірі қандай болды? Көрерменнің пікірі жақсы негізі. Сыни пікір болған шығар. Сыни пікір енді ағаларымыз айтып жатады. Енді мысалы алдында бір ГДК-да бір не болды? Наурыз жайлы бір деген болды. Иә, қалалық мәдениет сарайында. Осындай семейім бұрыннан бөлік пе еді, семейім бұрыннан зерек пе еді, қаласының жартысы көлге айналған ассалаумағалейкум Венецияле деп бір айтқан кезде, енді кішкене енді бұл жерде айтыста ұйқас тура кету керек те. Венеция деген енді өзі қиын сөз енді. Соған мысалы әріптес ақындарымыз енді айтып қалатыны бар. Мысалы мына жерін былай айтып, мына жерін былай айтып. Негізі менде контент жағынан бәрі жақсы негізі. Басшылық алатындай мен оған сенімдімін. Ринат айтып келсе де сенімдімін. Көр қойып жазып жүрсің. Енді сол енді ары қарай енді алла қаласа енді әншілік жағын мынау домбыра жағын сол жағын дамыту керек. Ал былай енді айтыстың философиясын суырып салу жағыма мен енді өзім күмәнданбаймын. Енді сол жағынан маған сын айтады, яғни домбыра жағын түзесең Ерасыл бауырым, әнші жағын түзесең, сосын мынау жаңа кейде мен жаңа қудыртып идеялар айтамын, оны халық түсінбей қалуы мүмкін мысалы. Соған енді более андай кітаби сөздер сөйлесең дейді. Мен қандай ауызекі тілде жастарға, студенттерге жақсы өтеді мен. Өйткені мен TikTok-тағы трендтегі нәрселерді айтамын. Бірақ мен айтсам қызықты болады негізі, айтысқа шоу беремін. Енді тек жаңағы жеткізу жағынан, әншілік, актерлік жағынан дамыту керек деп пікір сөйлетеді. Дауыс жағын. Дауыс жағын. Енді жалпы ақындық өнер үшін кітап, әдебиет оқу қаншалықты маңызды? Әдебиет оқу негізі өте маңызды. Бірақ мен енді өзім жеке субъективті пікірім. Мысалы сен кітап оқып, одан мысалы кітабы сөз жазып тұрсың мысалға. Мысалға семей деген семсерлердің күлдір-күлдір күсінетіп, оны халық оқи ма, оқымай ма мысалы. Иә, маған бірақ қандай мен өзіме не ұнайды соны айтамын. Әйтсе мен айтысқа шыққым келмейді мысалы. Пайда мысалы, ішімде не тұр мен соны айтып мысалы бір идеяң болды мысалы тойда да мысалы тұрасың да бір әзіл істеп жүрсің, өтсе бір ішіңде бір удовольствие болады ғой. Сол сияқты нәрсе ғой бұл жерде де. А менің стилім андай мысалы семей болса, мысалы бір жастар үйленіп жатса, мысалы семей деп алып келіп, мысалы семей атауы семей палатинский жеті шатыр деп аталады. Осын айтқан Ерасыл ақын болды. Ал енді бүгінгі туған тойларыңыз құтты болсын. Сөз салған мысалы сіз үйленіп жатса дейді. Бұл Ерасыл батыр болды. Бұл кісілер бір шатыр құрып жатыр. Бонусы көрерменге мақұл болды. Ойлап қарасам семей 7 шатыр емес, енді ағайын 8 шатыр болды деген сияқты бір түсіндіңіз ғой, яғни түйініне келіп сонда. Ал енді басқа ақындар болса оны қалай түшеді? Ерасыл бауырым тойың құтты болсын, денсаулығың мықты болсын, бірнеке де өсе бер, армандарға жете бер, тоқтай сал. Одан да не жоқ, бір іліп аларлық бірнеке болу керек қой бір. Мысалға қазір нелерде UFC-лерде де басында бір нелер конференциялар болып отырады, тағы басқа нәрселер болып отырады. Сондай бір іліп алатын қызықты дүниелер болу керек қой. Яғни көрерменге көңіл күй сыйлау. Иә, көңіл күй сыйлау басты мақсат. Енді тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Енді бізде Ерасыл әлеуметтік желілерде де белсенді өлең оқып, жақсы-жақсы қаралымдар жиналған бейнероликтері. Иә, бұл идея қайдан келді? Қандай роликтер түсірілді? Бұл идея енді Нұрлан Төлеусайып деген досым енді бастап берді. Енді өзі маркетолог жаңағы. Мен өзім негізі 2017-ден бері жаңағы бизнес бастап, Ахметбек Нұрсұлтан Қуан Шымбай деген сияқты үйреніп, негізі маркетинг былай білемін мен негізі. Негізі айтысқа да маркетинг жетіспейді. Мысалы жайдарманда қараймыз, жастар толық отырады. Мысалы айтысқа да негізі бір подкаст түсіріп, неше түрлі ше айтыстың арнында бір конференция сияқты жасап, әр ақынмен сұхбат жасап, инстаграмын жүргізіп, одан кейін бір басқаша дамыту керек. Мен енді өзім семей лайфта істейтін Елдар деген ағаларыма сол кісілерге айттым, салыңызшы айтысты деп. Өзім бүкіл досыма, өзіңе де жібердім азамат, бүкіл досыма жіберіп, жаңағыдай енді айтысқа жаным ашиды да. Соған енді бір білмеймін мен, міндетті түрде бір Жүрсін Ерман шығып, болмаса бір үлкен кісі шығып, ал енді құрметті айтыс деп неге олай өту керек мысалы? Біз мысалы современный сіз шығыңыз да мысалы бір көңілді музыкамен былай халық шапалақ ұрып бір әзіл істеп, арасында бір стендап беріп қосып жіберейік. Мысалы жайдарманшылармен бірігіп, жайдарманшылармен ақындар айтысады деп басқандай бірдеңе істейік. Міндетті түрде ГДК қалалық мәдениет сарайында емес, бір басқандай жерлерде өткізейік. Мысалы караокелерде ма, бір кофе ішетін жерлерде ма, сондай өткізейік. Ал енді мен енді бұл жерде личный бренд деген өте маңызды, енді өзіңіз де білесіз, соны дамыту үшін болды бұл жерде. Одан ары қарай кәсіпке. Негізі менің түпкі философиям актер болып, одан
ұдайын ақым болып, негізі істейтініз екке бөлінеді. Бірі ақша табу үшін істейтін, бірі душа үшін, жүрегін қалайтыныз. Ал енді бұл жерде поэзия айтыс ол жүрек қалайтыныз болса, ары қарай сен жаңағы душа қалайтыныз істеу үшін аңдай ету керек. Сондай идея мен ғой жаңағы, ары қарай кәсіпке кетіп қалу үшін, оқырмандар көп болу үшін. Қандай тамаша. Иә. Қандай өлең болды жақсы қаралым жинаған? Жақсы қаралым жинаған Сақина деген өлеңім бір жақсы қаралым жинады, рұқсат болса соны бір оқып жүрейін. Иә, қарамай кеткен қыздарың болса бір еске алып отырыңдар. Жүрегімде өзің деп жүресуде, мен сені ұнатамын білесің бе? Мен сенсіз өмірді сұралмаймын, ал сенше менсіз өмір сүресің бе? Сүресің ау айтпесе кетер менің, шыдамда таусылды жетер менің, жүрегің тас болған сезімделер, бақытты қылар едім өзіңнен көр. Жаным деп жанымды жеп жаныңдағы жыныма тиеді көп соның бәрі. Басымның ұстайды Сақинасы, Сақинаңды көргенде қолыңдағы, мендік сезім ұласқан ғасырларға, сондықтан тиістімін жасырмауға, мен сендей қатыгез болмаймын, сен мендей сүйе алмайсың, бәсің бар ма? Тамаша. Енді өлеңдер махаббаттарға арналған емес, енді жанрлары және рух өлеңдерге арналған. Тамаша. Енді алдағы уақыт қазір қанша өлеңіңіз бар осы уақытқа дейін? Қазір енді әлі де жазу үстіндеміз. Осы енді негізі Семейдің бір аудандарын мысалы Глинкиға бөлек солай шығарсам деген идеям бар. Одан кейін жаңағы әлеуметтік желіні ары қарай дамытып, кітап шығарып деген сияқты. Енді бұның барлығы не үшін? Бұл жерде тек қана жеке басымның ғана емес, Семейді мысалы көп ойлайды бақытсыздардың қаласы деп. Ой, мостан басқа түк жоқ, мостан басқа түк жоқ деп. Неміс тарихи қала деген сияқты, бәрі Алматы Астанаға кетіп жатады. Мысалы ғана Жездухан түсірген миллион, ол кісі мысалы Шымкентті ақ жарып жатыр. Өздеріңде мысалы Семейде жүріп сіңдіріп жатсыңдар. Сондықтан Семей бақытсыздардың қала емес, бақытты қала. Сондықтан алдағы жоспарлар осы Семейдің бір көркем жерлерін бір өлең арқылы жеткізсем деген ой бар. Тамаша. Енді Ерасыл мырза, жаңағы алдыға қойып отырған мақсаттарыңыз өте көп екен. Сол мақсаттарыңыздың орындалуына тілектеспіз. Енді бағдарламамызды қорытындылай келе, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рұқсат болса, жақсылап тұрып бір сорып салмағыңызды бүгінгі бағдарламамызды өзіңіз әдемі өлең қорытындылап берсеңіз. Айтайын суырып сап бүгін дөлен, Семейді мен керемет тұғыр дерем. Ағайын сұхбаттасып отыр мұңғой, Ерасыл азаматтай бір ұлменен. Семейдің халқына тілейтінім, сендерге тілейм тек бақытты ғұмыр дерем. Бірақ та сұхбаттасам жақсы еді осындағы Назеркедей сұлуменен. Әріптестеріңіз еді ғой. Қызға жақсы ашыласын деп отырған ғой. Тамаша. Қымбатты көрермен, міне осындай керемет көңіл күйде бағдарламамыз әрі қарай жалғасын табады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір Семейіміздің айтыскер ақыны Жасұлан Мақаевпен сұхбат жүргізетін боламыз. Қымбатты көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермен, керемет көңіл күйде біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қозғап жатқан тақырыбымыз ауқымды, ақындық өнер, ұлттық қазына тақырыбында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Қымбатты көрермен, біздің міне ұлттық өнеріміздің қатарында айтыс өнері барын білесіздер. Айтыс өнері міне ежелден келе жатқан өте бір тартысты жаңа ақындар сұрып салатын керемет алаңның ортасы. Енді бүгін осы тақырып әңгімемізді әрі қарай жалғастыратын боламыз. Өздеріңіз білетіндей жаңа алдағы уақытта Ерасыл мырзаның әдемі өлеңдерін тыңдап, өздеріңіз көргендей сұрып салып бағдарламамызға өзінің арнауын айтып жатыр. Өткенде Семей қалалық айтыс өткен болатын, сол айтыста Ерасылдың да қарсыласы бүгінгі біздің студиямыздың төрінде айтыскер ақын, қымбатты көрермен, және де өзінің бірнеше өлеңдері бар жазған біздің студиямыздың құрметті мейманы Ұлан Нұрболұлы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күй қалай? Көңіл күйіңіз? Жақсы, тамаша. Ұлан мырза, енді өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Жаңа айтып өттім. Осы бір айтыс туралы бір толығырақ тоқталып өтсең. Осы кешегі айтыста жақсы айтыс болды. Өзімнің қарсыласым Ерасыл, өзімнің өнердегі ағам, және басқа ағаларымызбен бірге, солармен бірге бір айтысқа кіріп, солардың қатарынан көргім келіп өте қуаныштымын. Тарс айтыс болды. Мен үшін бұл бастамасы, және де бұл бастамасының жаман болмады. Яғни сенің айтысқа алғаш рет шығуың ба? Үлкен айтысқа алғаш рет шығуым. Үлкен ағаларыммен алғаш рет. Ана жерде Жасұлан Мақаев ағаларымыз бар, Фархат ағаларымыз бар. Олар енді бір тарихта қалатындай тұлғалар ғой. Солармен бірге алғаш айтысым шығып отырған. Енді үлкен айтыстың деңгейі қалай екен? Әсер қандай әсер қалдырды? Үлкен айтысты деңгейі өте жоғары. Себебі үлкен-үлкен ойлар айтылады. Сол ағаларымызбен бірге ілесіп көп дайындалдым ол айтысқа да. Өйткені
ол ағаларға әлесіп мені дәме шапамыз бар өзіміздің ақындарымыздың анасы сол кісі өзі қосқаннан кейін енді жерде қалдырмайын деп өзімнің де сол сыналатын сәтім ғой сол өзім үшін жақсы айтыс болды несімен ерекше болды несімен ерекше болғанда бұл айтыс енді мен үшін ең алғашқы айтысым болғаннан кейін өзім үшін бір ерекше болды өйткені жарқырап көрінетін сәтім бұл әлі бастамасы бірінші курс студент болғаннан кейін бүкіл шәкәрім қарап отырып сеніп отырып жіберді мені жақсы абыроймен барып қайттым қобалжу болды ма қобалжу болды өйткені қобалжу болды бізде жеребеде ерасыл ағамен біз шыққанда ол бір қобалжу болды одан кейін тағы да жеребе ұстап кезегіміздің өзі тағы бірінші болып шықтық Оның өзі бірінші болып бастау кезігілген байқауда қиын менің ойымша. Иә, бірінші болып бастау, иә. Сол қиындықтар да болды. Жақсы. Енді рұқсат болса, дайындық қалай жүргізілді? Дайындыққа енді міндетті түрде болу керек шығар ақынға. Дайындық, иә, дайындық жөнді өзімнің іштей дайындығым болды ол айтысқа деген. Халыққа не өтеді жаңағындай, соның барлығын өзім іштей дайындап содан кейін жаңағы қарсыласым мен шаппа-шап айтыс болды таз жақсы бір халықтың да көңілінен өте өтті біз бірінші болып шыққанымызбен ең жақсы ақын мен болдым ерасыл екеуміз бірақ соның өзінде ең жақсы бір айтыстардың бірі болды халықтың қошеметінен қатты сезіліп отырды ол енді жалпы айтысқа дайындық қалай жүргізіледі жаңағы қарсыласты зерттеумен бастала ма әлде қалай иә ерасыл ағамыз енді менен 4-5 жас үлкен сол кісіні зерттеп сұрастырып солай басталды. Ол кісінің де енді өнердегі жолы бөлек. Менен қарағанда қаншама айтысқа барып көрген кісі болды. Сол кісіні зерттеп, жаңағы енді былай да сырттай білемін негізі. Күнде көріп жүрген ағаларымыздың бірі ғой. Жақсы. Әрине енді дайындық барысы жүргізіліп, өте біздің ұлан үшін өте алғашқы жаңа айтыстардың бірі болды. Енді рұқсат болса ұлан, домбыраңды бір қолыңа алып, айтысты бір қалай бастадың? Осымен бір енді біздің қазақтан сөз қалмаған ғой. Сондықтан қалай амандастың халыққа бір біздің көрермендерімізге де жеткізіп қойсаң, сенің өніңді естісін, сенің де домбыраңның күмбірін естісін. Иә, есіңде бар ма жалпы? Бар, бар. Жақсы өлең жақсы ағынға жарасардай Жақсы сөз көрінеді бағашардай Абайымның ақындары жиналыпты бейіпте тұратығын аласармай Адуынды Айбектей ағам кепті Ойыммен бүкіл халық санасардай Әлішер мен қуандықтың жөні бөлек ақылшы болу керек аға сондай Жасұлан мен Фарғатты кім білмейді Өлеңге жандар еді орасандай Солармен жағаласып мен де келдім жүрушен бұрындары дара шалғай Ассалаумағалейкім сәлем бердім Уағалейкім десеңдер жарасардай Ағайын ұлам деген ұлың болам Шалғыған шабыты бар жағашардай Ағаларға ілесе алмасам да Ақ жолдан жөнінде жоқ адасардай Кабир хандай алдымнан бір өтейін осылардан алдыма қара салмай әгигәгім әгигәгім ай деді ой тамаша мынау енді дауысты ерекше домбыраның күмбірі де ерекше енді бұл айтысқа деген қызығушылық қай уақыттан басталды негізі айтысқа деген қызығушылығым жастайымнан ашылды мен жалпы ата-анам да бір өнерден алыс емес қаннан келген қасиет қой осы бірақ біздің енді мен өзі Талдықорғанның баласымын ол жерде осындай бір ақынға арнайы бір орталық болмаса бір үйрететін мектеп жоқ енді ауылда өстіп сол үйден көрген тәлім тәрбиемізді осында шығысқа келіп жалғастырдық жаман емес осының алдын менің бір пірім Сүйінбай деген үлкен халықаралық айтысқа бардым ол жерде бір 5-6 мемлекет болды ол жерге де бір бақ санасып сондай жақсы болды қандай керемет енді айтыстағы бір қызықты сәттерге тоқталайық ерасыл сізге не деп айтты сізді жаңағы айтыста жаңағы қарсыласты зерттеп бір тесуге де болады жаңағы жауап беріп қалу жауап беріп қалу ұтымды жауап беру ерасыл ағамыз өзі бір әзілге жақын өзі сондай жігіт қой
мынау айтыста өз достарда алдын ала дайындалып, маған айтыста теріңді сүртіп отырасың деп орамал берді. Оның өзі айтыстың көрген қыздарды. Ең басты ол кісі өзі бастады, үлкен ғой. Енді аға сыйлаған халықпыз. Өзі бастады. Содан кейін маған кезек берген кезде мен айтыста біраз қиналасың ғой. Жаңағы теріңді сүртіп отыр деп маған орамал берді. Содан кейін сол жерден енді жастайымыздан кітап оқып, салт дәстүрімізді білеміз. Мынау енді баяғыда қыздар енді қазақтың қыздары жігітке сырларын айта алмайды, ал енді сол кетер еместігін жаңа орамал арқылы білдірген ғой. Содан кейін сондай бір ой ойыма сақ ете қалды да, соны ұстап алып, Ерасыл ағама сол қыз сияқты деп жаңағыдай келісім беріп отқан қыз секілді деп өзіне жауап бердім. Бір ұтымды жауап болды, ол да қазылар алқасы сол бір ойды бағалап жоғарғы бал берді. Жақсы болды. Екіншісіне мен өзім атака жасадым. Ол кісінің енді аты Ерасыл, енді Қабанбай батырымыз аты Ерасыл болған. Бірақ ол Ерасыл анау Ерасылға ұқсамайды дегендей, сол атын айналдырып атака жасадым жаңағы. Жауаптасып жақсы айтыс болды. Енді қарсыласыңыз Ерасыл мырза осыған дейін хабарда былай өз пікірін білдірген, жаңағы жалпы айтыста жаңағы тек қана ұйқастап жауап беру сөйлеу ғана емес, жаңағы әншілік өнер, актерлік өнер барлығы қажет дейді. Жалпы қаншалықты келісесіз бұл оймен? Иә, ол кісінің айтқаны дұрыс. Негізі ол жерде кішкене мен біз үшін бірінші жұп болдық, одан кейін мен жас болдым. Сол жас ерекшелігіне де қарап бізге кішкене азырақ уақыт берді. Негізі мен де жаңағы дайындалдыңыз, қалай дайындалдыңыз деп жатсыздар ғой. Соған бір біраз әнім болған, халыққа деген арнауларым болған, оның барлығы айтылмады, иә, айтылмады. Бірақ таза шаппа-шап айтыс болды біздікі. Жалпы оның барлығы дұрыс қой, актерлік шеберлік, жаңағындай ән мен жақсы көрерменге, жаңағы келген көрермен әй мыналардың айтысы құрсын деп кетпеу керек қой. Оларға бір мынау жастарымызда сол айтысты көруге, айтыс деген мынандай өнер екен ғой деп соны бір бағалайтындай дәрежеге жеткізуіміз керек, ал оған соның барлығы әсер етеді. Енді сіз айтысқа келмес бұрын поэзия жолында болдыңыз, иә, өзіңіздің өлең жұмақтарыңыз бар. Қазір өте қанша өлеңдеріңіз бар? Қазіргі уақытта өзім енді біраз өлең бар, бірақ санамаппын. Бірақ енді алдағы уақытта соның бәрін бір жинақтасам деген ойым бар, бір жинақ қылып шығару. Бірақ оған әлі біраз уақыт керек. Өлеңнің де бір естісі болады, соның барлығын жинап бір кітап шығарсам ба деп ойладым. Кітап шығарып тамаша. Енді қаламмен парақ қыстаған жасыңыз қай уақыттарда? Енді жаңағындай айтқандай, үйден маған көбінде әкем көмектеседі. Атамдарды алдына отырғызып әңгімесін тыңдап, сол кісілердің ең алғашқы осы экспоның кезінде «Астана отанымның жүрегі» деген тақырып болды. Сол тақырыпта республикадан бірінші орын алдым. Ол өлеңге ата-анамыз көмектескен бірақ. Алғашқы қадамдар солай. Алғашқы қадам солай басталды. Жалпы енді қандай тақырыпта қалам тербегенін айтасыз? Енді көпшілік лирикаға жақынын мойындау керек, махаббат тақырыбы әрқашан актуалды. Бірақ енді өзіңіз қайсысына жақынсыз? Енді жаңағы домбыраны құшақтап ақын болғаннан кейін енді мен мынандай тақырыпқа жақынмын деп дұрыс емес деп ойлаймын. Себебі бір жиынға барсаң, той болса жаңағындай сұрамайды ғой қайсысына жақынсың. Кез келген бағытта ол ақындыққа сын да, мен тек мынандай бағытқа. Ал енді жазбалыққа келсек ол да солай. Лирикалық бағыт жақсы ғой, енді сезіміңді жеткізе аласың өзіңнің өлеңмен. Енді рұқсат болса біздің эфирімізде бір әдемі өлеңіңізді оқып берсеңіз, мархабат па? Жақсы, жарайды, өлең оқып берейін. Иә, ендіше біздің қымбатты көрермен, сіздерге арнайы бүгінгі қонағымыз Ұлан мырзаның. Қандай тақырыпта, Ұлан мырза? Бір бағдаршам деген өлеңін оқып берейін. Бағдаршам. Өлеңімнің болмаса да көп егіз, кетейін мен бір ісімді баяндап, универден бізде шығып келеміз, бірімізді күткендей боп аяңдап. Әншейінде сөзге мықты едім мен, көңілім оны қалай қиялады, ол менен батылдықты күткенімен мендегі ақын жүрек ұялады. Өзіңді білесің бе жаң саттың, құшақта астанды мен айқараға, я мен өте қатты ұялшақпын түрімнен тормыздығын байқалама. Басқалардың тұрғандай боп күйбіші, адамдар біртүрлі боп кетті неғып, алдымызда төрт көшенің қиылысы біз жүрісті бағдаршамға кептіредік. Сезесің бе жүрегімнің жартысы, бағдаршамға мен қарсы білек түрдім, жасыл менен жанбай тұрған сары түсі
ішімнен сынса екен деп тілеп тұрмын. Уақыт бітті, күрсінгендей мұңданады. Деп тұрғанда енді біз бөгелмейік, сары түс жаңған кезде бір қарады, тым құрыса нөмірімді ал дегендей қып. Білемін, мойын бұрып қайырмасын, бағдаршамды тым қысқа шектеген кім, 30 секундты ғашығынан айырғасын, содан бері жасыл түске өкпелімін. Оқиға байланыстырып жазылған ғой енді. Енді, иә, ол енді біреуге арналып жазылмаған негізі. Жаңағыдай бағдаршама бір өзіміз дайындықтан айтқан кезде, сабақтан айтқан кезде бір қыздармен дайындықтан айтамыз, сол кезде бір бағдаршам қызыл жасыл түсін көріп қап, бір ойыма сақ ете қалғаны бар. Содан кейін сол жерден келгеннен кейін үйде жазғаным. Жалпы айтып жатады ғой, ақындар өз өлеңін жаттамайды деп. Иә. Бұл қалай қалыптасқан деген жалпы неліктен? Сол енді былай ғой, бір жағы талап, жаңағыдай өзіңнің өлең мысалға осындай жаңағыдай сіздер сұрағанда ғана керек қой, әйтпесе өзіңнің қызығушылығыңнан жазасың. Ал енді басқа біреулерден жаттаймыз, ол мұғалімдеріміз болсын, олар талап қылады соны жаттауға. Енді өзіміздікін көп мән бермегеннен кейін ба, көп ешкім сұрамағаннан кейін мүмкін жаттасаң да есіңнен шығып қалады. Сол себепті көп жаттамаймын. Жақсы. Енді құрметті көрермен, міне қозғап жатқан тақырыбымыз ақындық өнер, ұлттық қазына тақырыбында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Енді Ұлан мырза, тағы бір мәрте, тағы бір сауал. Бұған дейін тағы да жеткен жетістіктеріңіз бар ма? Жаңа халықаралық байқауларға, тағы да мүшелерге қатыстым деп жатырсыз. Иә, жасымнан негізі өлеңге жақын болған. Өзім ақын Сара ауылы дейтін, ол Жетісуда әйгілі Сара апамызбен Біржан Сал айтысқан ауылда өскен. Соның киесі мекені мүмкін ұрымшылға қазақпыз ғой енді. Жасымнан өлеңге жуық болдым. Көптеген енді бізде қатты дамығамағанмен, бірақ айтыстар болатын. Мынау республикалық облыстық айтыстар болғанда бір-бірімізбен баратын. Сол айтыстарда жасымнан 10 сыныптан бастап айтысқа шықтым. Содан бері көптеген айтыстың жүлдегерімін. Өлеңнің мүшәйраларында осы жақында осы Семейдің төрінде 16 мен 25 жас аралығында мүшәйра өтті. Содан екінші орын алдым. Оның өз ағаларымызбен бір жақсы бір кеш болды. Жүлделерім негіз көп. Шүкір Аллаға. Енді адамға жаңа ақынға ең алғашқы жазған өлең ыстық болады. Сондықтан өзінің ең алғашқы жазған өлең қандай тақырып еді? Қанша шумақ болды? Сол жаңағы ең алғашқы өзімнің сол шыққаным есімде, сол мүшәйра экспоның кезінде сондай бір өлеңім болған. Экспоның кезінде жырлайды жүрек деген ба тақырыпта, қателеспесем. Сол тақырыпқа өлең арнаған, қалай еді ұмытып қалыппын сол. Одан кейін айтысым, ең алғашқы айтысым есімде, мен Меверт деген сол ауылда өстім. Сол ауылда ұстазым болды. Сол кісі айтысқа апарып, ең алғашқы айтысым осы Талдықорғанда өткен болатын. Бірақ ол кезде бір айтысты енді тәжірибе жоқ, білмеймін, әйтеуір үйден дайындалып барғанымыз бар. Қазір сол айтыстарын көрсем, қызық, есіме алсам, енді қарсыласпен отырғанда қарсыласының сөзіне жауап беру деген жоқ қой. Әйтеуір үйден дайындап келгенін айтасың, ол үйден дайындап келгенін айтады. Енді бала болғаннан кейін сондай болған. Ал жаңағы Астана отанымның жүрегі деген тақырыпта, иә, Астана отанымның жүрегі, бір өзіңсің бүкіл халық тілегі, егеменді елдің биік символы, ақын ұлдар жыршымаған төгеді, бәйтерегі тербетілген Астанам құшақ ашар үлкен деген жасқадан, бір өзіңе ғашық болып келеді, болашақтан арман қуған жас балаң деген шумақ болған енді ол. Қандай керемет, енді бұл алғашқы өлең бірден есіңізде де қалған сияқты. Иә, иә, енді есіме түсіп отыр. Қандай керемет. Енді тағы бір поэзияңыздан сыр шертсек, рұқсат болса. Жақсы, жарайды. Біздің көрермендерімізге өздері де қолқа салып отырғандай. Келесі өлең қандай тақырыпта? Осы өмірде енді нешен түрлі адам болып, бізде дайын тұрған бір өлең бар екен. Иә, жақсы. Сол бір адамдарға арнап жазғаным бар еді. Сынақтардан тұрады бар ғұмырың, кешегі қателігің қалды бүгін. Өмірде сәл қателік жасап қалсаң, дайын тұрады ақылы барлығының. Сенесің ешкімгесе бермесіңе, шариғаттан бір сөз түсі ендесіме. Көтер алма сынақты, бермейді ғой жаратқанның бір Аллам пендесіне. Қиындыққа төзіп талай ептегесің, ақылыңды айтатындай көппедесің. Олар сенің артыңнан сөз қылады, сен жеткен жетістікке жетпегесің. Бәлкім олар ақыл айтса жайланады, ұнамайды олардың сайрағаны. Біреуге айтпас бұрын ақылыңды өткізіп ал адамнан айнадағы деп. Енді ақыл айтатын адамдар болады ғой. Кейде бір лекцияда бірдеңеде отырған кезде бір шабыт келген кезде сөйтіп жазып қалатыным бар енді.
Енді шабыт деп қалдыңыз, жаңағы өлең жазғанда шабыттың да өте маңызды екенін білеміз. Қаншалықты? Енді шабыт шабыт е, негіз маңызды ғой. Айтса да бір айтысу үшін ол жерде шабыт та керек, арқалы керек, арқа болу керек жаңағындай. Қошемет арқалы жалпы айтыста солай. Ал енді шабыт бұл өзінің жеке қалып, бір шабыт деген өз дүние бір ситуацияға болмаса бір көрініске байланысты ашылады ғой. Жаңағындай бағдаршам дегендей, сол бір бағдаршамнан шабыт алып, жаңағы ойын соған жан-жаққа өрбітіп, жаңағы жасыл түскенде адамдар кетеді, тарап кететініне байланысты жалпы әр нәрседен шабыт алуға болады. Енді бүгінде жоғары оқу орнында білім алып жатырсыз, толығырақ сол жағын айтып берсеңіз. Иә, Шәкәрім университетінің филология факультетінің бірінші курс студентімін, қазақ тілі әдебиет алған мамандығына мұғалімнен даярлау. Қазіргі таңда соны оқып жатырмын. Неліктен бұл мамандық, неліктен осы сала? Енді бұл мамандық өзіме жақын, жаңағындай кейінде өзімнің өнерімді шыңдау бір жағы. Екінші жағы кейін өзім сияқты балаларды ұстаз болып жатсам, бұйыртса сол балаларды тәрбиелеу. Себебі халықтың мұң мұқтажын көтеретін қашанда бұл ақын болған. Енді өзім сияқты әнелерімді, қарындастарым шықса, солардың жаңағындай бірге шығарып, соларды тәрбиелеу. Сол мақсатта осы мамандық таңдаған. Енді алдыға қойылып отырған бір мақсат, жоспарлар бар ма? Мақсатым, жоспарым бар. Енді мақсатым осы универімізді тамамдап, өзінің халқына, қалалы еліне елеулі бір азамат болу. Ал енді жоспарларымның бірі осы бір айтыстан тағы да жарқырап көріну. Республикалық айтыстарға қатысу армандарының қатарында ма? Иә, енді міне өстігі студенттер айтысы бар. Биыл жаңағы менің пірім Сүйінбай халықаралық 8-ші айтыс болды. Келесі жылы бұл да жалғасы дәстүрлі. Бұл 6 мемлекет келетін, қосылатын жаңағындай түйісетін орын. Биылға менде бір дайындықта дұрыс болмады. Келесі жылы осы бір мақсатым жақсы дайындықпен сол былтыр алдыңғы жылдар Айбек ағаларымыз алды. Сол жүлдені алсам ба деген ойым бар. Енді айтыскердің бойында ақынның бойында болу керек қандай қасиет? Енді ақынның енді бұл сұрақ не жауап берген қалай болады екен? Жалпы ақын болу үшін бір тәжірибе керек. Жалпы бәрібір бойыңда бір тамшы болсын, қасиет керек. Жаңағы анау ондай бір қасиет болмаса, сол қасиет тәжірибе арқылы, сосын еңбектің арқалында келеді. Жалпы бюрат деп жата берсең, ол да болмайды. Сондықтан оны дамыту әрі қарай, тәжірибе керек. Ең бастысы сол қаннан бұйырған қасиет болу керек қашанда. Осыған дейін жаңағы әріптесіңіз Ерасылмырз айтып кеткен болатын, еңбек әрине қажет, бірақ десе де жаңағы тума таланттың, дарынның болғаны міндетті түрде. Яғни ол болмаса жаңағы тек қана еңбекпен алып шығу қиын дүние дейді. Келісесіз ғой бұл пікірмен? Енді Ерасыл ағамыз айтса енді келісеміз ғой. Бірақ енді еңбектенбесе адам ол бәрібір еңбек талап етеді. Кез келген нәрсе еңбек талап етеді. Менде анау осы жерге сұхбат беру үшін еңбектеніп соны жерден келдім мысалға. Әйтпесе сіздер өздеріңіз бармайсыздар ғой маған. Сол сияқты бәрібір кез келген нәрсе еңбек талап етеді ол. Енді рұқсат болса, бұлан бізде бағдарламамызды қорытындылай келе, өзіңіздің бір арнауыңызбен қорытындыласақ, енді өзіңізді айтыскер ақын деп таныстырып жатырмыз, рұқсат болса. Қымбатты көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі қозғалатын тақырыбымыз ақындық өнер ұлттық қазына. Студиямыздың Сембылаев алаңында Ұлан Нұрболұлы. Мархабат. Шабытым менің қашан тасыма бет, жас болса да бұл ұлан жасыма бет. Дәл қазір шабытымды ашылып тұр, қасымдағы ағалардың қасына кеп. Сембылай эфиріне шақырғанда
Келмеуге, келіспеуге хақым бар ма? Шығысымның жеріне алғыс айтам. Бұл сөзімді барлығы мақұлдауда. Жетісудың желкілдеген баласы едім. Шығысымның төріне кеп жарқылдауда. Сен бұлай бағдарламасына рахмет. Әрқашан құшақ ашық ақындарға әгигәгім, әгигәгім ай. Десе егер бұл ақыным тоқталса екен, алмайтын жігіт едім топтансы екен. Ал енді ақ тілекті мен төгейін, Құдайым батпандай бір бақ берсе екен. Еліміз топан судан аман болып, Құдайым не берсе де нақ берсе екен. Орман менен бұдан кейін базар жанбай. Астымызға алтындай тақ берсеген. Осыдан еліміз аман болсын. Ал ақынға жырлайтын жақ берсеген. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалап, той үстінде тәтті күндер көп болсеген. Әгигәгім, әгигәгім ай. Тамаша, қандай керемет. Енді бұл сорып салу өнер, өте үлкен өнер, сондықтан олан болашағын жарқын болсын. Біз сіз үшін қуаныштымыз, алда үлкен республикалық айтыстарда көріп, осы бір сен бұл айтыналағында өзіңізден бірге талқылап отырайық. Болашағын жарқын болсын. Сіздерге шақырғандарыңызға рахмет. Еңбектеріңіз жаңа берсін. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен біздің бүгінгі шығарылым тәмам. Сіздермен қоштаспаймыз, келесі сенбіде жүздескенше. Аман, сау болыңыздар.